Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін Рико KZ. Менің каналымда бүгін «Что купит школьник» деген рубрика жүріп жатыр. Бұл рубрикада мен өзім інімді алдым. Мен бұл рубрикада, так, 791 алмаз ұтамыз және тайный магазин тонайтын боламыз. О, және де бізге мынандай бокс беріп жатыр. Давайте открыть сразу. 24 сағат М40 берді. Вау, және доска берді. Доска өте әдемі, доска. Және де 500 алмаздан етсеңіз, мынандай керемет рюкзак береді екен. Міне, көбелектің скині өте әдемі екен, достар. Бұл енді, так, 5 алмаздан джекпот, нормально еще. Ой, золотой деген, то есть. Так, не істейміз енді? Бізге берген заттарын көріп шыға салайық. Не берді бізге? Так, бүгін біз персонаж және де тайный магазин тонап көреміз. Не бар, не жоқ, әлі білмеймін. Так, бізге берген, міне, доскасын қараңыздаршы. Міне, өте әдемі, иә, достар. Так, міне, М40 бізге беріпті. Мына қолға тағып алайық. Так, міне, рюкзак өте әдемі екен бұл рюкзакті. Ал кеттік, тайный магазин тонап тастайық. Аха, давай, давай, кір, кір, кір. Тайный магазин, удача дейді. Мә, менде осылай қататыны бар анда санда жаман қатып жатыр. Удача бастайық. Стоп, стоп басылды. Енді қанша түсер екен? 84, 5, 85% скидка түсті. Енді бізге қалай болады екен? Ал, тонап көрейік. Пропуск уже аз ақ күн қалды қой, оны алмай ақ қойсақ пропускты. Так, Хаятоны алайық. Міне, осындай әдемі персонаж, оны алмасаң, күнә секілді ғой, достар. Хаятоны алдық. Эмоция аламыз, 30 ақ кристалл дейді, 30 ақ. Так, Нұржан, бізде Нұржан деген баламыз бар екен айтпақшы, иә. Ол не дейді екен? Сенің ойың қандай? Не аласың сен да, айта бер. Ассалаумағалейкум, достар! Мен бүгін алғым келіп тұрғаны Так, не аласың, айт. Мысалға, Не, міне жерде тұрған. хайуанаттардан алсақ деймін. Так, мынау ма? Механический сигнальщик. Давайте алсақ, алайық. Ал, так, питомецтен біреу алдық. Все, алдық. Тағы не аласың? Жерде мынандай Тағы- оружиялар бар және мынандай купон бар екен. Купон алып көрейік кәдімгі, достар. Так, макс қылайық. 30, 200 ақ кристалл дейді, 240 ақ кристалл дейді. Давайте, алдық. Енді тағы не аласың? Тағы оружие алайық кәдімгі. Қандай, қайсысын аласың? А, АК дракон бар мынандай. Қалай, қайсысын аласың? АК дракон алайық кәдімгі. Так, мынау бар екен. Максимум қылайық, 60 ақ кристалл дейді, өте жақсы. Так, мына дробаш аласың ба, алмайсың ба? Алайық. Алып кеттік, алып тастайық. Так, не аламыз тағы? Не аласың басқа? Тағы Бұл жерден алатын затың болды ау. Персонаж. Персонаж алдық, міне, Хаяттан алдық саған өзің айтып жүрген. А, онда енді Снимить етейік па, новыйдан ауыстырып? Иә. Давайте, кеттік онда, снимить етіп тастайық. Так, бізге новыйдан заттар шықты. О, Моко бар екен. Мына қыз өте жақсы, аламыз ба? Вау, алайық кәдімгі. Так, Моконы алдық, уже екінші персонажды алып тастадық. Так, мына жерде тағы бір питомец түрі бар екен. Нұржан, аласың ба? Сенің ойың қалай? Так, міне, питомец деп тұр. Алам. Бұны да аласың ба? Ал, кеттік, код. Так, сенен Скар Купидон бар екен және мынандай. Айтпақшы, Қайсы? Скар Купидон алу керек. Да, Скар Купидон аласың ба? Все, Аха. алайық. Максимальный. Все, максимальный болса, максимальный. Так, саған мышықты алдық, питомецті. Енді эмоция аламыз ғой, привет, иә. Так, Да, маған негізі эмоциялар керек еді. Так, эмоция керек болса, алдық. Енді саған, так, не аламыз? Так, Купидон. Купидонды алдық. Мынау керек па саған, фамас, не болмаса мынау мкалар? 5 кристалл дейді. МКларды алайын, максимальный. Так, максимальный алдық оны да. 11 ақ кристаллың қалды. Не аламыз? Мышығыңа тамақ аламыз ба? Тамақ алайық. Айтпақшы, тамақ керек болып қалады көбінесе. Так, максимальный 30. Ойбай, жаман көп болып кетті екен. Бір икс қылып жіберейік. Так, еще менде басылмай жатыр экран. Так, еще купить етейік. Қатып жатыр да. А, жетпейді бірақ кристалл. Так, екеу алып еткенбіз. Все, кристаллды до конца тауыстық, достар. Енді мен не алғанымды көріп шығайын бұл аккаунтқа. Өте жақсы болды деймін. Тонап тастадық кәдімгідей. 2 эмоция бар. Давайте осыны қойып тастайық, 2 эмоцияны да. И мынаны неге қойып жіберейік. Вот, все. Нормально. Ал кеттік, біздің лутбокстарды көре кетейікші. Вау, достар, мына қараңыздаршы, не деген лутбокстар мынау. Давайте бесеуінен азыр бір-бірден ашайық. Так, дробаш ашамыз ба, Нұржан? Иә, иә, ашайық. Одан кейін киімдерін кигізіп, бір жақсылап көрейік. Аха, давай, дробаш. Біртіндеп ашайын, иә, жаймен? Жайлап аша бер, асықпай ақ қой. Так, тағы ашамыз. Не болады екен? 3 дня дейді. 24 сағат. Бесеуін бірден ашып жібере салайық, түсіп қалуы мүмкін, иә? Иә, иә. Ал кеттік, жетіден 24 сағат болып кетті екеуі. Ал кеттік, мұны да солай жасаймыз ба? Бесеуге дейін ар разын араз, біреу-бірден. Бопты. Ал 3 күн дейді. 24 сағат. 3 күн тағы да. 24 сағат. 24 сағат. Бесеуін сразу, иә? Иә. Так, бұл жерде түспеді. 7 күн, 24 сағат, 24 сағат, 3 күн, 24 сағат дейді. Ал кеттік, мынаны көрейік. Бүтіндеп Тоғызын болса. полный аштық, бола ма екен? А, давай, болды, айтсаң болды. Сразу ашамыз. Так, ештеңе түспеді бұл жерден. Тоже түспеді. У нас как Купидон ше, қалай ашамыз? Ашайық. Біртіндеп или сразу? Біртіндеп. Ал кеттік, 24 сағат. 3 күн дейді. Бесеуіне келгенде бірдей ашып жіберсек бәрін. Болды, болды. Так, 24 сағат берді тағы да. Так, бесеуіне келдік, ал Кеттік. түспеді, Вау. өкінішке орай. Навсегдаға түспеді енді, достар, енді аман жоқ қайтеміз. Так, нормально, біз джекпотты айналдырып тастайықшы. Жаңа джекпот алған едік, купон. Алмазный. Алмазный купон. Вау, достар, бізде 32 купон бар екен. Біз бұның ішінде так, мынаны ала аламыз. Міне көріп тұрсыз, магический клуб және мына Иә, киімді ала соны аламыз. алғымыз келді. Ал кеттік, оны сразу айналдырайық, иә. Кеттік, ал давай, давай, золотой. Кеттік, мынаны қараңдар, не деген киімдер. Вау, әдемі ғой мыналар. Мынаны қараңдар, бізге беріп жатқан киімдерді. Очки берді Тағы да еще. оның бірден айналдыра салайық. Давай, болды онда. 10 болса 10. Неде купондар беріп жатыр екен, алып тастай салайық, иә. Бұларды. Алай. Загрузка болып қалды менде. Қатып жатыр. Не екенін білмеймін. Так, мынандай шалбар берді, өте әдемі болды. Так, көрейік, оның айтан алдырайық, иә? Оның бірден айналдырайық. Давай. Золотой, золотой. Золотой бермейді, өкінішке орай. Золотой. Нет. Оны тағы. Давай, тағы оны не? Иә. Алып кеттік. Осы жолы золотой. Золотой. Золотой, золотой. Золотой берді, берді, берді. Вау. Берді. Ал енді қоян болма, не кролик. Граната берді ғой, достар, золотой болғанымен. Болмағыр, давай, Тағы да. үш-төртіне ашып тастайық. 4 купонымыз қалды бізде. Так, парашюттар беріп тастап жатыр. Золотой не болса жақсы болатын еді. Золотой бермей жатыр енді. Золотой Вау, еще. золотой! Кролик берді, рюкзак өте әдемі бұл да. Тағы бір золотой. Золотой. Жоқ, өкінішке орай. Жоқ, өкінішке орай менде бермеді. Ал кеттік, мынаны көріп тастайық, бұны айналдырған екенбіз. Құдай бесеу бар екен қазір. Бұдан анау айтқандай заттар жоқ. Так, Нұржан, сенің аккаунтың нормально болып қалды. Еще айналдырып тастайық. А, болды. Ал кеттік, енді сенің скалатыңа кірейік. Қалай киінеді екенсің сен? Так, Хаяттың очки алдық. Еще нан алдық. Мынаны алып аламыз аяққа. Аяққа қосқансақ болады. Бокс біреу беріпті. 66 бар екен. Ал енді аватарка. Вау, достар, не деген аватаркалар. Моко или Хаято, қайсысы? Вулконг дейді. Ой, Вулконгты қоя салайық. Ал рюкзак мынау қоян или көбелек? Көбелек. Көбелекке тұра берсін. Бокстан новыйдан түсті. Осыны қояйық, иә? Иә. Ал кеттік. Мыналардың ішінен қайсысы? Жақсысын алайын. Мерген ба? Қайсысы? Или сегіз аяқ, су құйғыш? Мерген. Мерген болса, мерген. Доскада міне, мына бір доскаң бар жанатын. Трак дробашың почти 30 күнге түсіпті саған дробаш. Ал АК дракон не 20 неш 22 күнге түсіпті. МП5 саған 13 күнге түсіпті. Ал Скар Купидон болса, саған 14 күнге түсіпті. Мынау винтовка саған 10 күнге түсті. Бір күн. Так, масаң гранатаның жақсы түрі бар. Екі эмоцияң бар, міне, Хаяту өте әдемі болды деп ойлаймын. Вау, алмазный. Алмазбен қолым. Бүгінге, достар, видео осы. Видео ұнады деп ойлаймын. «Что купить школьник» рубрикасын подписчиктер арасында жүргізгенді қаласаңдар, давайте подписчик көбейтейік. 500 подписчикке барғанда мен міндетті түрде «Что купить школьник» рубрикасын түсіретін боламын. Ал давайте, достар, бүгінгі видео осы. Видео ұнады деп ойлаймын. Каналға подписаться етіліп, лайктарыңды қойып, және де подписаться етілгенде колокольчик кнопкасы шығады, соны баса кетіңдер. Сау болыңдар, достар! Сендермен бүгін Рико KZ.